Сәлем, достар. Барлықтарымыз саяхаттағанды жақсы көреміз. Мысалы, үйден шығып, белгілі бір дүкенге бару, мектепке барудың өзі, бұның өзі бір саяхат болып есептеледі. Ал егер де сіздерге осы саяхат тіпті қатты ұнайтын болса, егер де сіздер балалармен жұмыс жасағанды жақсы көретін болсаңыздар, біз сіздерге керемет мамандықты таптық. Ол география пәнінің мұғалімдерін даярлау мамандығы. Ендеше дәл осы мамандық жайлы айтып өтейік. Достар, егер де сіздер педагогикалық, яғни мұғалімдік мамандықтар жайлы толығырақ, нақтырақ ақпарат білгілеріңіз келсе, біздің қазақ тілі және әдебиеті пәні мұғалімдерін даярлау мамандығы жайлы түсірген видеомызды қараңыздар. Сол видеода біз барлық мұғалімдерге байланысты мамандықтарды толығымен ашып өтеміз. Жалпы мұғалім болу үшін қандай қасиеттер мен қабілеттер қажет, олардың артықшылығы мен кемшіліктері, жалпы осы мамандық жайлы толығырақ біз сол видеода айтқан болатынбыз. Біз неге бұлай жасап отырмыз? Себебі мұғалімдік мамандықтардың барлығы көбінесе бір-біріне ұқсай береді, тек қана пәндер ғана ауысады. Сондықтан да, достар, біз видеоға сілтемені осы видеоның описаниесіне қалдырып кетеміз. Кіріп, егер оны көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде қарап алыңыздар. Достар, алдыңғы видеода, яғни қазақ тілі және әдебиеті пәні мұғалімдерін даярлау деген мамандықтың видеосын түсірген кезде біз қазақ тілі пәнін оқып, журналист болып кетуге болады деп айтқан болатынбыз. Яғни, сіздің өзіңіздің сөзге байланысты, тілге байланысты қабілеттеріңізді дамыту керек. Сіз журналистикаға бара аласыз деп айтқан болатынбыз. Ал қазір біз осы мұғалімдікке байланысты, географияға байланысты қандай мүмкіндіктер бар екенін айтып өтемін. Жалпы сіздер көптеген мұнай орындарында, кен орындарында, сондай қазба байлықтармен жұмыс жасайтын орындарда жұмыс жасай аласыз. Одан бөлек сіз кадастр мамандығында да жұмыс жасай аласыз. Неге десеңіздер, жалпы кадастрды тағы бір айтып түсіндіріп өтейін. Кадастр деген, мысалы, белгілі бір ғимарат салу керек, небоскреб тұрғызу керек, мысалы. Кадастр дегеніміз сол келіп жерді есептеп, барлығын қарап, бұған қандай фундамент құю керек деген сияқты, бұған қаншама этажды ғимарат соғуға болады деген сияқты зерттеулер жасап кетеді. Негізі география пәнін оқыған кезде сіздер осының барлығын зерттейтін болғандықтан осы салаға байланысты сіздің уже біліміңіз болады. Сондықтан да сіз осы салаға да, осы мамандыққа да кетсеңіз болады. Және ең қызығы, достар, сіздер туризм мамандығында да жұмыс жасасаңыздар болады. Себебі туризм ол тікелей географиямен байланысты. Сондықтан да сіздердің осы салада үлкен білімдеріңіз болғандықтан сіз осы мамандыққа да кетсеңіздер, сол жақта жұмыс жасасаңыздар болады. Ал енді осы мамандық жайлы қызықты факторға кезек берейік. Науру мемлекеті әлемдегі ең алғашқы және жалғыз астанасы жоқ мемлекет екен. Америка Құрама Штаттарында Перу атты 3 қала бар екен, және Париж деп аталатын 9 қала бар екен. Әлемдегі 25 ең биік шыңдардың ішіндегі 19-ы Гималай тауларында орналасқан екен. Ал енді осы география пәнінің мұғалімдері мамандығын HeadHunter жүйесінен бірге іздеп қарап көрейік. Так, преподаватель географии 50 мың мен 100 мыңның арасы дейді. Преподаватель географии Алматы қаласы, Нұрсұлтан қаласы дейді. Skyeng Алматы 20 мың мен 25 мың рубль дейді. 25 мың 5-ке, 125 мың теңге жалпы. Осындай. География мұғалімдерін даярлау мамандығының бейіндік пәндері география және дүниежүзі тарихы. Бұл білім беру тобының коды B014 2020 жылы грантқа шектеу ұпайы 90 балды құраған және барлығы 232 грант бөлінген екен. Бұл білім беру тобының ішінде 3 мамандық бар. Ол қарапайым география, география биология және география тарих. География мамандығының өзін 28 университет, география тарих мамандығын 16 университетте, ал география биология мамандығын елімізде 2 университетте оқытады екен. Достар, біздің Instagram аккаунтымызға өздеріңіздің қалаған мамандықтарыңызды, қандай мамандыққа шолу жасағанымызды қалайсыздар, соның барлығын сұрай беріңіздер, біз барлығын тексереміз, сіздерге жауап береміз және міндетті түрде сол видеолардың барлығын түсіретін боламыз.